Қазіргі уақытта халыққа амбулаториялық, емханалық деңгейде медициналық көмек көрсетудің жаңа тәсілдерін әзірлеу өзекті болып отыр. Халыққа сапалы медициналық көмек көрсету мақсатында Шымкент қаласы номері 3-ші қалалық емханада үздік тәжірибелік орталық ашылды. Үздік тәжірибе орталығы жұмысының аясында емхана құрылымына көптеген оңды өзгерістер енді. Атап айтқанда, емханада өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары, халық кеңесі, миомыс тренинг орталықтары, денсаулық мектептері өз жұмысын бастады. Қала бойынша 10-нан 29 жас аралығындағы тұрғындарға тегін медициналық көмек көрсету арқылы жастардың денсаулығын сақтау және әлеуметтік жағынан көмек көрсету іске асырылуда. Оның ішінде отбасын жоспарлау, маскүнемдік пен нашақорлықтың алдын алу, адамның иммун тапшылығы, инфекциясының алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Номері 3-ші қалалық емханасында үздік тәжірибелік орталықтың ашылуының негізгі мақсаты медициналық көмекті қолжетімді ету, арыз шағымдар санын азайту. Тағы бір аспектісі халықтың медициналық сауаттылық деңгейін арттыру, тұрғындарды емдеу және алдын алу процесіне қатыстыру, халықтың денсаулығын қорғау саласындағы жобалар мен әлеуметтік бағдарламаларды әзірлеу. Бұл енді алғашқы медицина көмекке кіргізіп жатқан инновациялар ғой. Сол үздік тәжірибелі практика дейміз. Оның мәселесі, мысалы, жаңағы поликлиникаларды қайтадан жаңадай жаңғырту. Мысалы, бұрынғы система пациентке қараса, диагнозға қараса, қазіргі жүйе адамға қарау керек. Ол не деген сөз? Адамға қарау деген сөз, денсаулығы сау адам ауырмау керек, созылмалы ауыр бар адамдар ғұмырлы, сапалы өмір сүру керек. Осы концепция 180 градусқа бұрылып, халыққа есігімізді ашып, көңілімізді ашып, соны істеп жатқан нәрселеріміз. Енді Ханс Клюге деген директор Евробюро ВОЗ мына Еңбекші Қазақ аудандағы үздік практиканы жаңағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дүниежүзілік бірінші демонстрациялық платформа деп ашты. Европаның 53 мемлекеті үшін. Жаңа ғана біздің кісілер барып Швецияға барып сол дәріс оқып келді. Швецияға барып дәріс оқып келді. Сондықтан мына үздік практикалар екінші рет Шымкентте ашылып отыр. Біріншісі ана Айгүл орынбасарымның да, екіншісі осы міне Ақмарал Уәлиханқызы үшінші поликлиникада. Бұл дегеніміз, мысалы, халықты ішінде бір проект бар, жоба. Халықты денсаулық сақтау саласын қадағалау жұмысына тарту. Бірінші кездесті ме бір рет. Керемет қызық нәрселер істеліп жатыр. Сондықтан жаңағы нелерді кісілерді мысалы үйіңізде ауру бар ма, әкешіңіз ауру ма, олар өздеріне өздері жаңағы жедел көмек келудің алдында көмек көрсете ала ма, соған үйрету, төңірегіндегіні үйрету. Бір медсестра маған айтады, ойбай аға, кеше күні кешкеден келінімізді үйреттік, сайрап тұрғазы келінбіз деп. Сол сияқты әрбір адамның қалай өзінің денсаулығын сақтау керек, қалай ары қарай ғұмырлы өмір сүру керек, содан кейін келесі буын, мына мектепте салауатты мектеп, салауатты ауыл деген ашып жатырмыз. Мен бір баланың анасымын. Мен осы поликлиникаға келіп, жүктілікті жоспарлап, бір бала тудым. Енді екінші балама жүктілікті жоспарлап жүрмін. Сол себепті осы поликлиникаға келіп, дәрігерлердің кеңесін алып жүрмін. Әрине, бұл біз үшін өте қажет нәрсе. Дұрыс тамақтану, уақытылы дәрігерге қаралу, денсау анадан денсау бала туылады. Сол себепті мен осы поликлиникаға келіп жүрмін. Қазіргі таңда емханада 10 денсаулық мектептері жұмыс жасайды. Атап айтқанда қант диабеті мектебі, артериалды гипертензия және жүректің ишемиялық аурулары мектебі, бронх демікпесі мектебі, отбасын жоспарлау мектебі, босануға дайындық мектебі, жас ана мектебі, денсау бала мектебі, қарттар мектебі, мінез құлықтық қауіпті факторлар мектебі мен салауатты тамақтану мектебі. Емханада QR-код әдісімен барлық аймақтық дәрігерлер мен бейінді мамандардың аты жөндері, жұмыс уақыты көрсетілген және қабылдауда болған науқастар өздерінің пікірін қалдыра алады. Алдағы уақытта денсаулық сақтаудағы жобалық менеджмент бойынша емхананың бас дәрігердің орынбасарларын, бөлім меңгерушілері мен аға мейірбикелерін оқыту жоспарлануда. Гүлназ Асан, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.